İstanbul қаласында Түрік-Азия стратегиялық зерттеу орталығының ұйымдастыруымен дүниежүзі түркі халықтарының 4-ші форумы өтті. Алқалы отырысқа түрік әлемінің танымал ғалымдары, қоғам қайраткерлері мен түркі диаспорасының өкілдері қатысып, қоғамдық дипломатия, медиа және ақпарат тақырыбына қатысты өзекті пікірлерімен бөлісті. Жиын туралы Түркиядағы әріптесіміз Ержан Жүніс толығырақ айтып береді. Қоғамдық дипломатия, медиа және ақпарат форумның негізгі тақырыбы етіп белгіленуі бекер емес. Естеріңізде болса, былтыр Түркияның Бодрум қаласында өткен Түркітілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесінің 4-ші саммитінде Түркі мемлекеттерінің ақпараттық кеңістігін кеңейтіп, ортақ бұқаралық ақпарат құралдарын дамыту жөнінде бастама көтерілген. Артынша ол ұсыныс түбі бір туысқан елдерде қызу талқыға түсіп, оның мәдени ағартушылық бағытындағы қызметі жоғары бағаланды. Сондықтан бүгінгі алқалы жиында сарапшылар ақпараттық ынтымақтастықтың күн тәртібіндегі өзектілігіне айрықша мән берді. Биыл Аустус айында биыл дүниежүзі түркі халықтарының форумы 4-ші рет өткізілуде. Біздің бұл жолғы жиынымыз медиа және ақпараттық байланыс тақырыбына арналып отыр. Форумның қорытынды құжатын осы жылы Астанада тамыз айына жоспарланған Түркі кеңесінің кезекті жиынына ұсынбақпыз. Сондай-ақ дүниежүзі түрік халықтарының форумы аясында философия ғылымдарының докторы, жазушы Ғарифолла есімнің түрік тіліндегі жаңа кітабының тұсаукесер рәсімі өтті. Оған әлемнің 60-қа жуық елдерінен келген бір топ танымал зиялы қауым өкілдері қатысып, жаңа шығармамен жақыннан танысуға мүмкіндік алды. Бұны ғылыми шығарма емес, бұл көркем шығарма. Мен өзімнің басымнан өткен 40 жыл бойы өмірім көрген әкем, атам, өзім көрген мәселелерді жазушы ретінде баяндап бердім. Бұл кітап қазір Америкада ағылшын тілінде шығып жатыр, Украинада украин тілінде шықты, өзімізде қазақша орыс тілінде шығып жатыр. Келіп түсіп жатқан пікірлер негізінен дұрыс. Бүгінгі басқосуға жиылған сарапшылар азаматтық қоғам және ақпараттық қауіпсіздік түркітілдес мемлекеттерінің ақпараттық салада ықпалдасуы мен әріптестік байланыстарды нығайту бойынша маңызды ұсыныстармен бөлісті. Ал мазмұнды баяндамалар бір жинаққа топтастырылып, бірнеше тілде жарық көретін болды. Дүниежүзілік түркі халықтарының форумы биыл 2-ші мәрте түркі әлеміне қосқан үлесі үшін Қызыл Алма сыйлығымен мемлекет және қоғам қайраткерлерін, өнер және спорт жұлдыздарын марапаттауда. Биыл мәртебелі сыйлық еліміздің атынан қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов пен Түркі академиясының ұжымына табысталды. Ержан Жүніс және Седат Денли Түркиядан.